Павлодарда қалалық мәслихаттың кезекті сессиясы өтті. Күн тәртібі шаһардың басты қаржылық құжатына арналды. Қай салаға қанша қаражат бөлінді, келесі жылы қайсыған басымдық беріледі? Алдағы материалдан көріңіз. 2024 жылы облыс орталығына 228 миллиард теңге бөлінбек. Оның басым көпшілігі салықтан түседі деп жоспарланып отыр. Қала әкімдігі қаржының негізгі бөлігін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына бағыттамақ. Өйткені осы салада қордаланған мәселе көп. Это освещение улиц населенных пунктов 1 миллиард 668 миллион теңге. Елді мекендерге көше шамдарын орнатуға 1 миллиард 660 миллион, ауылдық жерлердің тазалық жұмыстарына 1 миллиард 320 миллион теңге бөлінеді. Сондай-ақ көгалдандыру жұмыстарына 7 миллиард 740 миллион теңге, ауылдарды абаттандыруға 2 миллиард 300 миллион теңге қарастырылған. Бұдан өзге де көп қабатты үйлердің қасбетін жөндеуге де 173 миллион теңге бағытталады. Алдағы жылы 29 инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ, бұған 13 миллиард теңге бөлінетін болады. Депутаттар 3 жылдың бюджетін бір ауыздан мақұлдады. Ал осы жылы қазынаға 182 миллиард теңге түскен. План поступления в городской бюджет выполнен на 97%. Қалалық бюджет түсімі 97%-ға орындалды. 182 миллиард 270 миллион теңгені құрады. Қалалық бюджет өткен жылға қарағанда едәуір көп. Өткен жылы 144 миллион теңгені құраған болатын. Өсім 127%, яғни 37 миллиард теңгеге артық. Бұдан бөлек жиында депутаттар қалалық полиция басқармасының есебін тыңдады. Бір жылда 2800 қылмыс тіркелген. Имеется снижение общей регистрации преступлений. Қылмыс көрсеткіші шамамен 3%-ға азайған. Құқық бұзу фактілері 2800-ге түсті. Бұрынғы жылдары бұдан да көп болатын. Аса ауыр қылмыстар 25%-ға кеміді. Осы қылмыстардың ашылуы 64%-ға артты. Ал адам өлтіру деректері 33%-ға азайды. Қылмыстың ашылуы 100%-ды құрады. Раскрываемость тяжких, особо тяжких видов преступлений составила 64,6%. 2024 жылы әлеуметтік көмекке 1,7 миллиард теңге бөлінбек. Ал 2026 жылы бұл қаржы 1,8 миллиардқа дейін көбейетін болады. Өзгеріс Қонар, Ермек Сапаров, Евгений Олейник, Ертек Парат.